еліміздегі мұнайдың өзіндік орта құны елу ақш долларын бұл туралы энергетика вице министрі Зақпай Қарабали мәлімдеді оның айтуынша Қаралтының өзіндік құнымен сатылым бағасының арасында сақтандыру қоры бар толығырақ тілші материалында осыдан біраз уақыт бұрын әлемдік биржада мұнайдың құны күрт түскен болатын әр елімізге кері әсері де тиет деген күдікте болды бірақ энергетика вице министрінің пікірінше оның оңтайлы әрі күдікті тұстары да бар көрінеді ол мұнай бағасы алдағы уақытта тағы түсе деген сауал бұл сұраққа жауап беру өте қиын өздеріңіз білесіздер оқып жүрсіздер сарапшылардың ой пікірі екке бөлінуде дегенмен мұнай мен мұнай өнімдерін пайдалану бұған дейінгі көрсеткіштен төмендейді деп айта алмаймыз бірақ барлығына бірдей табысты қолайлы деңгей қандай болмақ сұрақ да барлық жағдайға дайын болуымыз керек екінші мәселе қара бағасы төмендеген сайын экономикаға тиер әсері қандай жанар жағармай бағасында өзгеріс бола ма бұл сауалға жауапты вице министр қысқа қайырып отандық үш мұнай өңдеу зауыты қосымша төрт жүз тоннаны өңдейтін болады деген пікір білдірді баға төмендеген сайын ө, ресейдегі ө, жанар жағармайдың да бағасы төмен түсіп келе байқаймыз бұндай жағдайда ә, ресейден сатып алып бізге келіп сатуға жеңілдік туады деп есептейміз қарабалин мырза елде жанармайдың тапшылығы болмас үшін тұрақтандыру қорының ашылатынын айтты оның көлемі елу мың тоннаны құрамақ бұл көрсеткіш республиканың 10 күн ішінде жұмсайтын мұнай өніміне тең келеді екен тағы бір жағымды жаңалық қазан -жел 90 айларында ресейден екі тонна аи 92 маркалы жанармайы жеткізіледі сонымен қатар энергетика министрлігінің тағы бір болжамы бірінші қаңтарға дейін жанармайдың бағасы көтерілмейді рауан оқас фариза шәмшидин бауыржан қажақанов алматы телеарнасы астанадан